Сіздің фанатыңызбын мен. Соны қол қойып берсеңіз. Құдай, ананы қайдан тапқансың? Баяғыдағы сурет қой мынау деген. Студенттік кездер примерно. Қол қою керек па, реально? Жарайды. Бетіне қойып берейін ба? Маған қол қойып бересіз ба? Бұл не ма? Неме? Ішін ашып қойып бересіз соны. Мынаны қайдан тауып алып жүрсің? Мен ба? Қай жеріне қоямын мына? Білмеймін, бір ұнатқан жеріңізге. Мынаны қайдан тауып алып жүрсіңдер? Ертең мұрт сақалымды алып тастаймын, шашымды кесіп, кішкене осы түрге ұқсап қалмау. Мына, маған осыған қол қойып берсеңіз. Көрейік. Жаңағы ортада жүрген кезде ғой деймін аға, иә? Сендер еске түсірмейтін, еске Дегенше. Бірақ Берсеңіз. Рухаға шыққан. Ойбай, мына қаяқтан тауып жүрсіңдер? Нешеден? 17-ден ба, білмеймін, сондайдан. Маған осыған қол қойып берсеңіз. Ручкамен. Неге көрініш қылып тұрсыз? Мына просто вообще бүйтіп тұрып істеген кезде мына не түсіріп алған ғой, типа үйлену тойым күні ғой. Ана тойыңызда ма?